Қазақстан мен Өзбекстанның сауда министрліктері көкөніс пен және жеміс-жидек тасымалы саласында нақты келісімдерге қол жеткізді. Ташкентте еліміздің сауда және интеграция министрі Арман Шахқалиев Өзбекстандық әріптесі Лазиз Кудратовпен кездесіп, екі жақтың ынтымақтастық мәселелерін талқылады. Басқосуда екі ел президенттерінің тапсырмаларын орындау, оның ішінде тауар айналымын 10 миллиард долларға дейін ұлғайту міндетіне ерекше назар аударылды. Транзит көлік саясаты, шекаралық өткізу бекеттерінің инфрақұрылымын жаңғырту, қазақ пен өзбектің 4-ші өңіраралық ынтымақтастық форумына дайындық мәселелері қарастырылды. Сондай-ақ өнеркәсіптік кооперация мен екі елдің іскер топтары арасындағы байланысты бекемдеу жайы сарапталды. Нәтижесінде келісімдерді орындау мерзімін рәсімдейтін хаттамаға қол қойылды. Договорились, что буквально в течение недели. Алдағы бір апта ішінде бір-бірімізге қандай көлемде тауар тасымалдайтынымыз белгілі болады. Бірлескен Узкастрейд компаниясы арқылы жұмысымыз жандана түседі. Маусымдық кезеңде Қазақстанға көкөніс пен жеміс-жидек жеткізу, одан бөлек тоқма өнімдерін тасымалдауға келістік. Біз Өзбекстанға май және қара металлургия өнімдерін жөнелтеміз. Сертификаттау, тексеру, зерттеу нәтижелерін өзара тануды талқыладық. Мұның барлығы тауар айналымының артуына ықпал етеді.